Ал Ресейде коронавирусқа қарсы вакцинаның екі дозасын халықтың 10% ғана алған. Алғашқы дозасын салдырғандардың саны 17 миллионнан асты. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елде ұжымдық иммунитет күзге қарай қалыптасады деген болжам бар. Осыған байланысты өңірлерде екпе салу міндеттеліп жатыр. Дегенмен мемлекет басшысы оны алу әркімнің өз еркі дейді. Еще раз хочу обозначить здесь. Бұл жайында өз пікірімді тағы қайталап айтам. Менің ойымша вакциналуға міндеттеу дұрыс емес. Азаматтар екпенің қаншалықты маңызды екенін өздері түсінулері керек. Вакциналмаудың салдары адамдарға әсіресе қарттар үшін қауіпті болуы мүмкін. Ал ақшын Калифорния штатында вакцина алғандар арасында 116,5 миллион долларды құрайтын 30 ойын атылып жатыр. 10 жеңімпаздың әрқайсы 1,5 миллион доллардан алады. Науқанның қарқынын арттыру үшін мұндай лотерея басқа да штаттарда таратылып жатыр. Жапония төтенше жағдай режимін тағы 3 аптаға ұзартты. Елдегі эпидахуал нашарлауына байланысты шектеу шаралары күшейтіліп жатыр. Дәрігерлер Токиода өтетін олимпиада ойындары жағдайды ушықтыруы мүмкін деп жарысты доғаруға шақырды.